Баршаңызға қайырлы күн, ханымдарым! Бүгін мен сіздерге үй жағдайында беттерін тез ағартқысы келіп жүрген ханымдарға арналады. Бұл масканы бетіңіздегі дақтарды және күнге күйген беттеріңізді тез ағартып және де оңай кетіретін болады. Сондықтан видеомнан алыстамай, соңына дейін көріңіздер. Ол үшін біздерге үй жағдайындағы қарапайым, аптекаларда сатылатын аспирин қажет болады. Ол бүкіліміздің үйімізден табылады. Біздерге 2 немесе 3 штука қажет болады. Енді осы аспириндерімізді жақсылап осы қасықтың көмегімен ұсақтап аламыз. Ұсақтап алғаннан кейін біздерге және де айран қажет болады, немесе айран жоқ болса, қаймақты да қолдансаңыздар болады. Өте керемет маска. Мен өзім күнделікті аптасына 2 рет немесе 3 рет қолданамын. Сіздер де солай қолданып, беттеріңізді оңай әрі тез ағартып алуға көмектесетін маска. Міне, аспириндерімізді жақсылап ұсақтап алдық. Енді үстінен 3 ас қасық, шай қасық осындай айранымызды құйып, жақсылап араластырып, екі массамызды жуылған таза бетімізге құрғақ күйінде жағамыз. Міндетті түрде 20 минуттан кейін жуып тастап, артынан өздеріңіздің SPF кремдеріңізді жағып жүріңіздер. Міндетті түрде дәл осыны масканы қолданып, беттеріңізді тез ағартып алуға көмектеседі. Мен де осы масканы жасап жүрмін. Бетіме тез әсерін тигізгеннен кейін сіздермен бөліскелі тұрмын. Келесі видеомда кездескенше сау болыңыз.